Біз қазір зеленый север жылыжайында тұрмыз. Көріп тұрғандарыңыздай, мұнда тек қияр өсіріледі. Бұл көкөністің тұқымы бір ерекшелігі Голландия елінен әкелінеді екен. Бұл егілгеннен кейін, 4 айдан кейін өнім береді. Білікті мамандардың сөзінше, аптасына 40 тонна өнім алынады. Мына әсем көрініске қарасаң көз сүйсінеді. Айнала жасыл желекке толы. Зеленый север серіктестігі былтырдан бері жұмыс істейді. Жылыжай автоматты климаттық бақылау, тамшылатып суару және көлеңкелеу жүйесімен жабдықталған. Аумағы 37 гектарға жуық. Серіктестікте 50 адам жұмыс істейді. Соның бірі Бақыт Мұхамедия. Ол мұнда агроном болып қызмет атқарады. Бүкіл жұмыстардың қамтамасыз етілуі бұл бас агрономмен және де агроном көмекшілерімен атқарылады. Менің негізгі мамандығым өсімдік қорғау. Өсімдіктер бұл жылыжайда оңтайлы жерде өскендіктен оның ауруға, яғни зиянкестерге бір зақымдалуы өте ықтималдылығы жоғары. Сол себептен тазалықтың, яғни карантиндік жүйелердің сақталуы қамтамасыз етемін. Сапалы өнім алу үшін мамандар күні бойы күтім жасайды. Көкөніске жарық таңғы 8-ден түнгі 12-ге дейін беріледі. Кейінгісі тынығу болып саналады екен. Жылыжайдың жылдық қуаттылығы 3000 тонна. Құйылған инвестиция көлемі 7 миллиард теңгеден асады. Білікті мамандардың сөзінше, нысан іші жылы болғаннан кейін зиянкестер көп келеді. Тиісінше, жәндіктер көкөністің өсуіне біршама кесірін тигізеді екен. Негізгі жылыжайымыздың ең қауіпті және де факторлардың бірі бұл аурулар, зиянкестер болып келеді. Негізгі зиянкестердің бүкіл және өзінің ұрпақ қалдыру жерлері бұл жапырақтың астыңғы бөліктері болып келеді. Негізгі өсімдіктің түр әлпетіне қарау арқылы, яғни оның негізгі түсінің өзгеруі, формасының өзгеруі бұл аурудың немесе бір зиянкестің зақымдап жатқанының бір белгісі болып табылады. Осының барлығын оқи отырып, қарай отырып, бақылай отырып, бір шешімге шығып, бас агрономмен келісе отырып, алдыңғы шараларды қандай жоспарлар жасайтынымды анықтаймын. Білікті мамандардың сөзінше, жаздан гөрі қыс мезгілінде көп өнім алынады. Алдағы уақытта мұнда қызанақ пен салат жапырағы егілмек. Серіктестік өңірдегі қиярға деген сұраныстың 40% жауып отыр. Нұрасыл Ержанұлы, Александр Янсын, МТРК.